Алматыда Сырдарияның төменгі ағысының ежелгі егіншілер атты ғылыми басылымның тұсаукесері өтті. Мақсат – қазақ халқының тарихы мен мәдени мұраларын ұлықтау. Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының ғалымдары бұл туынды ұзақ уақыт бойы жүргізген зерттеудің нәтижесі екенін алға тартты. Алдағы уақытта бұл басылымның жалғасы жарық көреді деп жоспарланып отыр. Осыған орай қала мен дала өркениетінің археологиялық ғылыми жобалары таныстырылды. Сыр бойында ескерткіштер зерттеген болатын кеген заманда. Содан бері мені 40 жыл өтіпті, 2004 жылдан бастап мәдени мұра бағдарламасы аясында қайтадан жаңғырған болатын сол зерттеулер, археологиялық зерттеулер. Содан бері біраз материалдар қордаланған болатын, соны жарыққа шығарып, осын бүгінгі соның тұсаукесері болып жатыр.